Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде Уақыт кезет бағдарламасы, сіздермен бірге мен Мақсат Бейсенаев. Құрметті телекөрермендер, бүгін бізде қонақта қоғам белсендісі, республикалық саналы ұрпақ жобалық кеңсесінің жетекшісі Қайыржан Тоқышев құрметті мейманымызбен республика көлемінде атқарылып жатқан жемқорлыққа қарсы тәуекелдердің көзін жою мақсатындағы жұмысты талқыға салмақпыз. Армысыз Қайыржан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер. Арнайы өзіңізді жалпы республикалық жобалық кеңсенің жұмысымен танысуға студиямызға шақырып едік. Қайыржан мырза, онда алдымен осы бүгінгі күнге дейін жүргізілген алғашқы жарты қорытындылап атқарылған жұмысты бір баяндап берсеңіз, содан кейін сұхбатымызды жалғастыра түспекпіз. Рахмет. Бірінші кезекте осы сіздерге үлкен ризашылық білдіремін. Өйткені мына бүгін телехабарға шақырып азды көпті атқарып жатқан шаруаларымызды мына халыққа ақпарат ретінде жеткізуге көмектескендерің үшін үлкен ризалық білдіремін. Саналы ұрпақ республикалық жобасы 2018 жылдың сәуір айында құрылған болатын. Бұл жоба Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ынтасымен құрылған. Сол 18 жылы осы жобаны серіктестік ретінде қолдаған бірінші кезекте Қазақстан Республикасы мемлекеттік басқару академиясы, екінші Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, үшінші Алматы қаласының әкімшілігі қолдаған болатын. Сол қолдаумен міне бүгінгі күнде біз жұмыс істеске келеміз. Енді осы өткен 3,5 жылды айтатын болсақ, бүгінгі күні біздің серіктес болып кең байтақ елімізде орналасқан мектептер, балабақшалар, колледждер мен жоғарғы оқу орындары болып есептеледі. Біз барлығымен де республиканың түкпір-түкпірімен, әрбір аймақпен, әрбір облыстағы ауданның деңгейіндегі оқу орындарымен жұмыс істеп келеміз. Бірінші айтарым, біз осы жұмысты бастағанда біраз мониторинг жүргіздік. Үлкен ірі ұлттық университеттің жанынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы технология институтын құрған болатын. Сол құрылған институттың сарапшыларымен, ғылыми қызметкерлерімен біз тікелей күнделікті қоян-қолтық жұмыс істеп келеміз. Соның арқасында мониторинг жүргізіп, біз енді көптеген жаңағы осы жоғарғы оқу орны болсын, колледждер болсын, мектептерде болсын, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңның негізгі талаптары орындалмағанына көргенбіз. Сондықтан біз бірінші кезекте сондай мониторинг жүргіздік. Соған мониторингтің қорытындысымен түрлі шаралар, ұсынымдар дайындадық. Енді бір айта кететін нәрсе, тіпті басқа оқу орнын былай қойғанда, жоғарғы оқу орындарының өзінде ішкі қызметті реттейтін құжаттардың өзі жоқ болған көзіміз жеткен. Бұл 18 жылдың күз айы деп айтайық. Содан біз сол көптеген құжаттардың үлгісін дайындадық. Біз мына әдістемелік көмек болсын деп, жаңағы адалдық кодексінің үлгісін, сыбайлас жемқорлыққа қарсы стандарттың тағы да басқасын бәрін дайындап, сол республика көлемінде соны таратып, бүгінгі күні сол оқу орындары біз дайындаған үлгілік құжаттарды пайдалануда. Сонымен қоса біз біраз жаңағы зерттеу, талдама жұмысын жүргіздік та, әрбір балабақшада, мектептерде, мынау техникалық және кәсіби білім беретін орындар, колледждер солай атайды, сол жоғарғы оқу орындарындағы сыбайлас жемқорлыққа кездесіп қалатын тәуекелдердің картасын әзірлеп бердік. Соған сәйкес бүгінгі күні біршама жұмыс атқарылды деп айта аламын. Әрине біз күнделікті жұмысымызда республика көлемінде, тек қана Алматы қаласында емес, оның ішінде міне Қарағанды облысында да мен биыл да 2 рет үлкен мына онлайн форматта кездесу өткіздім. Әрбір Қарағанды облысында орналасқан жоғарғы оқу орындарының жұмысын талдадық сырттан, сайт арқылы. Содан кейін мына осы Қарағанды облысында жұмыс істеп отырған колледждердің жұмысын талдап, үлкен жиналыс өткізіп, өзіміздің ұсынысымызды бергенбіз. Осындай жұмыс әрі қарай жалғасуда.
Енді шынымен де білімді, білікті ұрпақ ел болашағы деген ұстанымға келсек, білім саласында жемқорлықты түбегейлі жою басты мақсат. Енді өздеріңіз жоғарыда айтып өттіңіз ғой, бірқатар олқылықтар, кемшіліктер кездесті деп. Бұл кемшіліктерді анықтау мақсатында арнайы шағымдар келіп түсті ме, әлде өздеріңіз қандай да бір тәжірибелік тұрғыда жұмыс жүргізген кезде анықтадыңыздар ма? Енді бірен-саран шағым онша көп болды деп айта алмаймын. Бірен-саран шағым болғаны болды. Ол да бізге, сіз дұрыс айтып отырсыз, қозғау болды. Жұмысымызға негізі біз мынау сырттан талдаумен, кейде жаңа университеттің не болмаса басқа да оқу орындарының өздерінің басшыларының шақыруымен барып, жаңа құжаттарымен танысып, атқарылып жатқан істермен танысып, жаңағыдай көптеген ұсынымдар бердік. Біз бұл жерде біреуді жамандауға, біреуді сол қолма-қол бір кемшілігін көріп, соны барлық жерге жариялау мақсатында емес, әдістемелік көмек беріп, осы сыбайлас жемқорлыққа алдын алу жұмыстың деңгейін көтеру болды. Міне айтайық, біз талдау көрсеткендей, жоспар нақты бірыңғай бір сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жоспарда болған жоқ. Былтырғы жылы біз республика көлемінде жоғарғы оқу орындарына жеке, колледждерге жеке, мектептерге жеке сондай үлгілік жоспар әзірлеп, сол жоспарды қабылдап, сол жоспар арқылы жұмыс істеп біршама деңгейге жетті. Неге біз ол биыл да сол тәсілді қолданып, осы алдағы 21-22 оқу жылына біз арнайы үлгілік сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жоспарын ұсынудамыз. Міне бүгінгі күні мені Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі август өтетін конференцияға шақырып, сонда өзім сондай бір ұсыныстарыңыз болса айтыңыз деген тілек білдіріп отыр. Сол міне Алла жазса, осы августтың 18 күні мен тамыз айының 18-інде республика көлеміндегі колледждер секциясына жазыпты. Мені сонда мен өзімнің пікірімді жеткіземін. Енді мен осының бәрін біз неге жасап отырмыз? Өйткені біздің талдау, жаңа зерттеуіміз көрсеткендей, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жұмысына жүйелік өз дәрежесінде емес деп болған деп айтуға болады. Қазір де солай. Өйткені мына соңғы жылда қашықтан оқыту жылында көп біздің жоспарлаған жұмыстың бәрін 100% орындауға бөгет жасағаны белгілі. Сондықтан біз осы мәселені айтамыз. Ең бірінші біз жүйелігін қалыптастыруымыз керек. Интернеттегі жаңағы интернет желісін қазіргі заманда көбірек пайдалануымыз керек. Мына оқушыларымызға осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті пайдалануда, мына оқу орындарының ашықтығын қамтамасыз етуіміз керек. Осындай алдымызда әлде бірнеше міндеттер тұр, соны орындауға күш саламыз ба деген ойдамыз. Әлеуметтің ахуалын жақсарту арқылы жемқорлық тәуекелдерінің көзін түбегейлі жоя аламыз ба негізі? Негізі мына сыбайлас жемқорлыққа байланысты әсіре тұрмыстық сыбайлас жемқорлық деп бөлеміз біз. Мынау жаңағы ұсақ-түйек мәселемен, жаңағы ұсақ-түйек мәселені шешуде жаңа көмектесіп, соны бағалап, одан жаңағыдай бірдеңе дәметкенде біз тұрмыстық жемқорлық дейміз. Әрине тұрмыстық жемқорлықты жоюда мына педагогтардың статусы көтерілген. Жаңғыз педагог емес, бюджеттік қызметкерлердің статусы көтерілгені ол өте орынды. Бірақ тек қана еңбекақыны көтеру мәселесі көп дүниені шешпейді. Мен енді бір статистика келтіре кетейін, уақыт болса. Мына 2000 жылы 174 сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыс анықталған екен білім саласында. Ал енді биылғы жылы өткен айларда, осы 21 жылдың өткен айларында мысалы 74 қылмыс анықталды. Яғни былтырғы жылмен биылғы жылды салыстырсақ, егер оның өткен айлары мен өткен айларын салыстыратын болсақ, мына білім саласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыс 2 есе азайып отыр. Бұл жерде әрине оны айтуымыз керек. Бұл қазіргі қашықтан оқыту форматында көптеген дүние өзгерді. Көптеген біздің күнделікті қарым-қатынасымыз үзілді. Мүмкін солда болуы мүмкін. Болмаса, осы мына жүргізіп атқан жұмыстың нәтижесі деп айтуға болады. Күнделіктің үгіт насихаттың нәтижесі. Бірақ дей тұрғанмен, сыбайлас жемқорлыққа байланысты қылмыс білім саласында әлі де бар.
Қандай қылмыстар? Бірнеше қылмыстың түрін айтайын. Бұл жұмысқа, жаңағы тұрмыстық сыбайлас жемқорлыққа байланысты қылмыс. Жұмысқа тұрғызғанда ақша талап ету, ақша алып жұмысқа тұрғызу, ақша алып, пара алып, баланы мектепке, балабақшаға орналастыру. Жаңағы мынау мемлекеттік сатып алуда, ана жаңағы сол қызмет көрсеткен мекемеден бірдеңе дәмету, оны алу, анау бітпеген жұмысқа актісіне қол қойып беру. Не болмаса тағы да бір қылмыстың түрі, ашылған түрлерін айтып отырмын. Бұл тек қана тізімде бар, іс жүзінде жоқ адамға еңбекақы есептеу деген сияқты осындай мәселелер білім саласында әлі де болса бар. Оны ашық айтуымыз керек. Онымен біз бүгін тұрақты түрде жұмыс жасауымыз керек. Енді жалпы біздің қазақ ортасында мына қоғамдық пікір деген өте жоғары болған. Біз сол қалыпты үзіп алмай, соған қайтып келуіміз керек. Мысалы, бір адам бір қылмыс жасаса, я болмаса бір қиянқылық жасаса, қоғамдық тәртіпті бұзсақ, бүкіл халық болып сөгетін. Ой, мынау сондай адам, мынау сондайдың тұқымы деп, жеті атасына кететін әңгіме қозғайтын. Мен енді бір мәселе айтайын. Қазір біз осыдан 2 жыл бұрын Алматыда бір мектептің директоры істі болып, ісі сотта қаралды. Мына бір баланы бір мектептен бір мектепке ауыстырғанға 50 000 теңге пара алып атқан жерінен ұсталған, 38-дегі әйел адам. Соның сотқа біз сол ауданның бүкіл директорлерін шақырдық. Соттың шешімін өздері құлағымен естіп, көзімен көрсін деп. Өзім де қатыстым. Сот болды. Ол адамды жаңағы айыппұлға, ұмытпасам 1,5 миллион теңге айыппұл салды. Содан кейін өмір бойы білім саласында қызмет етуге шектеу қойды. Енді әйел бұрынғы директор шыққанда, жаңағы біз алып барған 20 шақты директор бәрі көңіл айтқандай ана әйелді құшақтап бетіне сүйеді. Мен айтамын, бұл сонда қандай сана бізде? Біз анаған жанымыз ашып отыр ғой, пара алған адамға. Қайта біз қолымызды көрсетіп, сен бір құмалақ, бір қарым майды шертет дегендей, сен біздің бәрімізге сөз келтіріп olsun деп бетіне түкіріп кеткеннің орнында бәрі ұшып тұра көріп, жаңағы бұрынғы әріптесінің бетінен сүйіп, құшақтап, көздеріне жас алып, жаңағы аяушылық танытып жатыр. Біз бұндай санамен біз сыбайлас жемқорлықтың түп тамырында балта шаба алмаймыз. Сондықтан сіздер болып, біздер болып, жалпы қоғамның пікірін өзгертуіміз керек. Сыбайлас жемқорлық жасаған адам ол елге, халыққа, мемлекетке қарсы жұмыс істеген адам деп қабылдауымыз керек деп ойлаймын. Қайыржан мырза, енді шынымен де мемлекеттік қызметте үлкен жұмыстар атқардыңыз. Бүгінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы үлкен жауапкершілігі мол жобалық кеңседе жетекші болып, республика көлеміндегі бір мекеменің басшысы ретінде ауқымды сипат атқарып келесіз ғой. Бүгінгі қоғамда сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерінің көзін жоюға, жалпы қоғамның соған бой үйренуіне қандай баға берер едіңіз? Өте дұрыс сұрақ. Осы 16 жылы қабылданған заңға сәйкес жаңағы аталған жұмыстар жүргізілу керек еді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, әрбір мекемеде сыбайлас жемқорлыққа қарсы стандарт болу. Сондай өзі сол заңның 6 бабының талаптары бар. Оны біз бірінші күннен әрбір талабын түсіндіріп айтып келе жатырмыз. Бірақ қозғалыс нашар болды. Қанша айтсаң да басын иіп қағазға түсіріп жазып алады, бірақ жұмыс орнына барғанда ол нәрсенің біреуін қолданбайды. Сондықтан былтырғы жылы мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңына көптеген өзгерістер енді. Бірінші өзгеріс әкімшілік кодекске сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға пәрменді жүйелі жұмыс істемеген басшылар жауапқа тартылатын болды. 100 айлық көрсеткішке айыппұл салынады. Бұл 300 мыңға жуық. Мемлекет соған барды. Айтып, жеткізе алмадық, тыңдамады, бір құлақтан кіріп, бір құлақтан шықты. Енді міне жаңағы айыппұлмен тәрбиелейміз деп отыр. Ол шаралар қолданылады міндетті түрде. Екінші, мына былтырғы жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қараша айында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңын өзгерсем, енді мына квази мемлекеттік секторда міндетті түрде комплайнс қызметі құрылу керек. Ол қызмет
сол мекемедегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыспен, алдын алу жұмыспен тұрақты айналысу керек. Өкінішке орай бізде уақыт шектеулі, сұхбатымыз өз мәресіне жетіп отыр. Студиямызға келіп ой бөліскеніңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Еңбектеріңізге тек қана табыс тілеймін. Құрметті телекөрермендер, осымен сұхбатымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.